Картопта түсінде жеу алдымен сіз үшін маңызды болып көрінетін, бірақ көп ұзамай көңіліңізді қалдыратын оқиғаны білдіреді. Картопты тазарту, адамның пікірін жаманнан жақсылыққа өзгерту. Картопты отырғызу, немесе қазу, жаңа серіктеспен жақын болу үшін. Хассені түсіндіру. Картоппен ұйықтау дегеніміз. Қазу, ризашылық білдірмейтін жұмыс бар. Жеу, асқазанның аздап бұзылуы. Босату, зорлық зомбылықсыз. Тамақ дайындау, жағымсыз сапар. Көп нәрсені көріңіз, жақсы табыс немесе егін. Кішкентайды көру, кемшілік. Сату, қонақтардан құтылу. Цветковтың арманын түсіндіру. Ұйқы картопты білдіреді. Бар, қанағаттан баушылық. Жер қазу, бұл алғысыз жұмыс. Миллердің армандаған кітабы. Егер әйел картопты армандайтын болса, бұл нені білдіреді? Мұндай арман сапасыз апаттарға толы. Картоп қазу, болашақтағы жетістік. Картопты жеу, бұл айтарлықтай пайда. Аспаздық, бұл сізге дұрыс жұмыс. Отырғызу, тілектерді орындау. Шіріген картоп, сіздің қуанышыңыз бен рахатыңыз аяқталады. Сіздің болашағыңыз оң нәтиже бермейді. Сіруді де қараңыз. Парсы туралы арман кітабы. Картоп қандай армандай алады? Қиындық, кедейлік. Ескі орыс арманы туралы кітап. Картоп түсінде мынаны білдіреді. Бар, қанағаттан баушылық, қазу, бұл алғысыз жұмыс. Әр түрлі іс-шаралар алдында армандау. Мысалы, егер әйел түсінде картоп жесе, онда көп ұзамай оның кәсіби қызметі айтарлықтай нәтиже береді. Бұл жалақының өсуімен немесе мансап сатысында көтерілуімен көрінеді. Картоп отырғызу, жақын болашақта ол қызықты ұсынысқа ие болады. Егер қолдар мен жүректер болмаса, онда жоғары ақы төленетін жұмыс. Егер картоп шірік болса, онда сіз мүлдем бақытты болмайсыз. Сондықтан сәтті пайдаланып, өмірден ләззат алыңыз. Түсіндіруді алфавит бойынша армандаңыз. Картоп түсінде түсіндіруді алфавит бойынша армандаңыз. Егер сіз түсіңізде картоп отырғызатын болсаңыз, бұл іс жүзінде сіз өз істеріңізді ең жақсы жолға қоятындығыңызды және жоспарыңыздың сәтті орындалуына сене аласыз дегенді білдіреді. Картоп қазу дегеніміз шүкіршілік етпейтін және қорлайтын жұмысқа орналасу. Түсіндегі картопты тазарту іс жүзінде сіз өзіңіз үшін олармен есептесетін етіп тұрып үлгергендіктен сіз мәжбүрліктен аулақ боласыз дегенді білдіреді. Картопты қайнатыңыз, жағымсыз сапарға, қуырыңыз, ләззат алу үшін, ерте некеге тұру. Түсінде картоптан жасалған тағамдарды жеу достармен кездесуді жұмыстан тыс уақытты өткізеді. Түсіндегі кішкентай картоп сізге өте қажет болған кезде, жақын адамыңыздың сізге жеткіліксіз көңіл бөлетіндігін білдіреді. Әрі және ақаусыз картоп, жақсы табысқа және қосымша қолма-қол ақша түсімдеріне дейін. Шіріген картоп өмірде ұзақ уақытқа созылуы мүмкін қара жолақтың басталуын білдіреді. Картопты арманды сату, ар ұжданыңызбен ымыраға келу, сатып алу, жоғары құрметке ие болу. Түсінде картоптың ауыр пакеттерін алып жүру, суық эпидемия кезінде қатты шаршау және ауру болу.